Бекет ата бүкіл қазақ елін әулиелігімен таң қалдырған тұлға. Ол 1750 жылы Атырауда өмірге келген. Ол кіші жүздің Адай руынан шыққан. Маңғыстауда өмір сүріп, сонда қайтыс болды. Қазір оның 7 мешіті бар. Ең үлкені Маңғыстау маңындағы Оғландыда бой көтерген. Үстірт басындағы мешітке адамдар баспалдақпен көтеріліп шығу керек. Ел ішінде мынандай қызық аңыз бар. Бірде тұңғыш президент Назарбаев үстірт басындағы мешітке тікұшақпен қонбақ болған екен. Сол кезде қатты жел тұрып, Назарбаев отырған тікұшақты қонғызбай қойыпты. Осылай бірнеше рет қайталанады. Сонда Назарбаев жерге қонып, мешітке жұрт секілді баспалдақпен көтерілуге мәжбүр болған көрінеді. Яғни Бекет атаға хан да, қара да бір. Оның әруағы адамдарды бөліп жармайды. Бекет ата өзінің сәуегейлігінің арқасында болашақта не болатынын дәл болжап, халықты бәле-жаладан сақтап отырған. Қазақ тарихында дәл Бекет атадай жылан кейпіне ене білетін, аққу болып ұша алатын әулие жоқ десек қателеспейміз. Және барлық ауруды емдей алған. Біз бүгінгі видеода Бекет атаның бойындағы адам сенгісіз тылсым қабілеттерін айтып, аңыздармен бөлісеміз. Бекет жастайынан зерек болып өсті. 9 жасында топбаламен ойнап жүрген Бекет, жаманат болғалы тұр, жау жақындап келеді, абай болыңдар ағайын. Сақтансам сақтаймын деген Құдай сақтаныңдар деп үлкен кісіше мақалдатып, үрейлі үнмен шыр-пыры шығып жүгіре беріпті. Бұны жақтырмаған ересектер Бекетке жағыңа жылан жұмыртқаласын деп ұрсып қуып жібереді. Бірақ арада апта өтпей жатып, бастан аяқ суық қаруланған түркмендер тұтқиылдан шабуыл жасап, Адай ауылдарын қырып салады. Олар үйдегі шаңырақтарды ортасынан түсіріп, өртеп жібереді. Түркмендер қазақ әйелдерін күң қылу үшін ұрлап, малдарды алдарына салып айдап кетеді. Қамсыз жатып қапы қалған Адайдың жігіттері қайта жасақ жиып, түркмендердің соңынан қумақшы болады. Сол кезде бала Бекет, әзірше аттанбаңдар, әруақ қолдамайды. Жолдарың болмайды. Қашан аттану керектігін өзім айтам, шыдай тұрыңдар деп тағы шырқырай жөнеледі. Сонда таяз ойлар қап, мына қасқырдың күшігі жаман ырымын тағы бастады ғой. Тіліне шоқ түскірді алып кетіңдер деп Бекетке тап береді. Сол кезде елдің ішіндегі көпті көрген ақсақал, жә тоқтаңдар. Осы бала бірдеңені білетін секілді. Өткенде де ескертіп еді, өзіміз өр көкіректікпен өзім білемдікке салынып тыңдамап едік. Бір жолға тыңдап көрейік, ақыры не болар екен деп басу айтып жігіттерді тоқтатады. Осылайша арада бірнеше күн өткен соң Бекет ата таң азанымен оянып алып Алладан хабар келді. Ал аттаныңдар, жау жеңіледі деп жар салады. Адайлар қол жинап, түркмендердің еліне қарай шапса, ар жағынан басқа жау келіп, түркмендерді тықсырып жатыр екен. Сонда адайлар түркмендерге екінші қапталдан шабуыл жасап, өздерінің жесірлері мен малдарын қайтарып алып, елге мол олжамен оралыпты. Мединада Мұхаммед, Түркістанда Қожахмет, Маңғыстауда Пір Бекет деп халқымыз Бекет атаны көтермелеген. Бекет ата жанына жындарды жинай алған. Бұл туралы мынандай аңыз бар. Кіші жүз батырлары бірігіп, шамамен 1780 жылдары Шаған бойындағы қалмақтарға жорыққа аттанады. Олар 2000-дай қолмен аттанып кеткенін естігенде Бекет, бұл сапарға бекер кеткен. Жолдары болмайды. Аман келсе де жаман келет депті. Сол кезде кіші жүз батырлары жорыққа аттанып кеткенін естіген түркмендер 300 жасақпен келіп, бейғам отырған қазақ ауылдарын шауып, малды алдарына салып айдап кетіпті. Сонда Бекет түркмендері артынан қуып барып, малды айырып қалайық деп елге хабар жіберіпті. Әр ауылдан 1-2 еркек кіндік шығып, 40 жігіттің ғана басы құралады. Үлкен шалдар Бекетке 300 қарулы жасаққа 40 адам не істей аласыңдар, босына қырылып өлесіңдер ғой. Бастан құлақ садақа. Ауылдан шықпай-ақ қояйық деп айтыпты. Сонда Бекет, Алла жәрдем берсе кеткен малды қайтарып әкелеміз деп жиналған 40 жігітті бастап шығады. Бір тәулік шауып, ертесіне бір биік жалдың басына шығады. Сөйтсе сайда түйе, жылқы, қой, ешкілерді иіре қамап тұрған түркмендерді көріпті. Бекет өз жауынгерлеріне, араларыңды 40-50 қадамнан тастап ұрандата айқайлап, жауға үрей сала шабыңдар. Адам өлтірмеңдер, тек қана 5-6 тұтқын алуға рұқсат. Қашқан жаудың соңынан қумаңдар депті де, өз астындағы ақбоз атына қамшы сала ұрандап жауға қарсы шауыпты. Жолдастары да ұранға қосыла жер дүниені жаңғырықтыра жауға ұмтылғанда түркмендер малды тастай қашыпты.
аттарына мініп үлгере алмаған 5-6 түркменді қолға түсіріп, адай жігіттері малды алдарына салып айдап, елге оралыпты. Қолға түскен түркмендер өздерін қоршаған 40 жігітті көріп таңғала, жасақтың қалғаны қайда деп сұрапты. Бір мақтаншақтау жігіт: «Әй, Шақшабас, сендердің зәрелеріңді алып қашырған осы 40 жігіт қой. Қалғаны деп кімді айтып отырсың? Көздеріңе қос көрінген болар» депті. Сонда әлгі түрікмен: «Ана отырған ақбоз атты кісінің оң қанатында 1000 кісі, сол қанатында 1000 кісі атой салып ұмтылғанда есіміз шыға қаштық қой. Біз сасқанымыздан атымызға мінуге әліміз келмей, қолға түсіп, пенде болдық емес пе» дегенде жігіттердің бәрі Бекетке қарасыпты. Сонда барып олар түркмендердің қашуында Бекеттің әулиелігі жатқанын сезген екен. Сонымен қатар Бекет ата құс кейпіне еніп ұша алатын қасиетке де ие болған. Бірде Адай ауылының жігіттері жортуыл жасап, Әлім ауылының біраз жылқысын барымталапты. Жылқышылармен арада қақтығыс болып, Әлімдер жағынан 5-6 жылқышы өліпті. Осы оқиғадан кейін Адай мен Әлім арасында біршама уақытқа дейін жауығу басталады. Осы дауды шешу үшін Бекет ата жалғыз өзі Әлім ауылына барады. Адайлар талай адамымызды өлтіріп, малымызды барымталаған. Әлі күнге дейін құн төлемей, теңдік бермей жүреді. Сені Құдайдың өзі айдап келген шығар, қазір далаға алып шығып өлтіреміз деп Әлім жігіттері Бекет атаны өлтірмек болады. Сонда Бекет: «Бәріміз де мұсылман баласымыз ғой. Сендер мені өлтірер болсаңдар, соңғы рәкат намазымды оқып алуға мұрсат беріңдер, сосын өлтірерсіңдер» деп өтініпті. Әлім ауылы оған рұқсат береді. Бекет ауыл алдындағы төбе басына шығып, оңаша тұрып оқығысы келетінін айтыпты. Төбенің етегінде қазықта арқандаулы тұрған атын көрсетіп, «Егер қашып кетет десеңдер, төбені айнала қоршап тұрыңдар. Тек менің намазымды бұза көрмеңдер» деп өтініпті. Содан Бекет төбе басына шығып жайланып, намазын оқуға кірісіпті. Ауыл адамдары төбені айнала қоршап алады. Бекет бір рәкат намазын оқып болып, екіншісіне кіріскен кезде төбені қоршап тұрған адамдардың бастары айналғандай болып, әркім тұрған жерлеріне отыра кетіп, қалғығандай болыпты. Біраздан кейін олар естерін жиып көздерін ашып қараса, төбе басындағы Бекет зым-зия жоқ. Арқандаулы аты сол тұрған жерінде. Бекетті іздеушілердің бір тобы өрісте мал жайып жүрген қойшыға жолығып сұраса, қойшы бейсауат жүрген аттылыда: «Жаяу адамды көргенім жоқ. Сендер намаз оқыды деген шамада бір құйын ауылға қарай бет алды. Ойпырмай, мына құйын ауылға барып соқса, үйлерді жығып, әбігерге салады ау» деп қарап тұрдым. Әлгі құйын ауылға жақындай бере өзінен өзі жоқ болып кетті. Бірақ жоғарғы жағынан бір үлкен алақанат қу сияқты құс ұшып шығып, тура түстікке қарай бағыттап ұшып кетті. Әлгі құс маған сол құйыннан бөлініп шыққандай болып көрінді депті. Содан Әлімдер ана арқандаулы тұрған атына барайық деп Бекеттің қазықтаулы атына келіпті. Арқан байланған қазықты жерден суырып алса, қазық сом алтыннан соғылған екен. Оның құны қарайған ауылдың барлық малының құнына татырлық. Аттың ерінің басындағы қоржынды ақтарып қараса, ішінен қымбат матадан тігілген бірнеше шапан шығыпты. Сол жерде үлкен бір қария тұрып: «Оу, жамағат, бұл келген тегін адам болмады. Адаймын деді ғой, мен білсем, бұл келген Адайдың Бекеті болды. Мына алтын қазық, қоржындағы шапандар мен атын арқандаулы күйі тастап кетуі, оның әулиелігінің кереметін сездіріп тұрғанда емес пе? Алтын қазық өлген адамдардың құны, мына ат пен шапандар ат шапан айыбы болды. Біз оның жөнсөз айтуына мұрсат бермей, салған жерден өлтіреміз деп өрекпедік. Әлгі қойшы айтқан құйын Бекеттің құдіретін көзімізге көрсеткен емес пе? Бәріңнің бастарың айналып, естеріңнен танып жатқанда ол атына мініп кетуге толық мүмкіндігі болды, бірақ олай еткен жоқ қой. Бұл оның ақ ниетпен келгенінің, сол ақ ниетпен кеткенінің белгісі емес пе? Құйын болып ауылға соғып әуреге салса, қайсымыз не істей алар едік? Ар жағымыз бір туған ағайынбыз. Адайлармен арадағы жанжал бұдан бұлай тоқтатылып, қайтадан туысқандық қатынас жалғасын табу керек депті. Осылайша Бекет атаның арқасында Адайлар мен Әлімдер татуласыпты. Бекет ата орыстар қазақ жеріне дендеп ене бастаған кезде дүниеге келген. Совет билігі ең бірінші Бекет атаның шыққан руы Адайларды бағындырмақ болған. Себебі оларды сөзбен, алдап арбау, үгіт-насихатпен жеңу мүмкін емес еді. Адай ата ұрпақтары ұлт мүддесіне ешқашан сатқындық жасаған емес. Адайлар Ресей патшалығы жаулап алған сан ғасырлық бодан кезінде де оған бағынбады, айтқанына көнбеді, айдағанына жүрмеді.
Тіпті тәуелсіз Қазақстан кезінде де жемқор билікке қарсы алғаш көтерілген жаңа өзендіктер болды. Олар бірнеше мәрте көтеріліп, биліктің халықпен санасуына алып келді. Түздіктердің ең бір ержүрек тайпасы адайлардың орыс бодандығына берілмеуі Орта Азия хандықтарын орыс отаршылдығынан 1,5 ғасыр бойы сақтап тұрды деп жазды Энгельс бұл туралы. Бекет атаның әулиелік дәрежесі құтып болған. Бекет ата өз заманында еркекіндіктің кез келгені сияқты ат жалынан тартып мінер жасқа жеткен соң ақ жаугершіліктің соңына түседі. Ол адайлардың ежелгі атақонысы Маңғыстауды түркмендерден қайтарып алғанша жаугершілік қуған. Осының арқасында қазір Маңғыстау өңірі мұнайға бай болып, бүкіл Қазақстанда асырап отыр десек болады. Бекет ата 1813 жылы 63 жасында дүние салып, өзінің ең соңғы тұрағы Оғыландыдағы жерасты мешітінде жерленген. Қандай ұқсастық, Мұхаммед саллаллаху алейкум уассалам пайғамбар 63 жыл ғұмыр кешсе, Бекет ата да осынша жыл өмір сүреді. Мұхаммед саллаллаху алейкум уассалам пайғамбар 40 жасында пайғамбарлық келсе, Бекет ата 40 жасында сопы атанған. Жазушы Сарбас Ақтай Бекеттің асасын шанышқан жерден су шығарып, алақанын тосқан кезде жауын жауғызатын кереметі бары шын болса керек. Жан-жануардың тілін түгел білген ол аяқты аңды да айтқанына көндіріп, айдауына жүргізген деседі. Бір жаугершілікте жалғыз ұлы мен келінінен айырылып, емшектегі кішкентай сәби немересіне сүт тауып бере алмай, зар илеп отырған кейуананы көріп ет жүрегі езілген әулие дұға оқып, табан астында өрістегі арқардың тушасын алдырып, нәрестені соның бауырына салады. Сол арқар бала қашан емшектен шыққанша күн сайын келіп оны емізіп тұрған екен. Бекет атаның баласызға бала беретін, панасызға пана болатын қасиеті болған деп жазады. Дегенмен қоғам қайраткерлері Бекет атаға сыйыну күнә деп есептейді. Кезінде христиандар Иса пайғамбарға сыйынып адасты, діннен шықты, мәңгілік азапқа ұшырады. Пайғамбарға сыйынғандар Алланың ашуын алып келетін болса, жай ізгі адам ретінде танылған Бекет атадан жәрдем тілеп, қолдау сұраған адамдардың жағдайы қандай болмақ? Өйткені бұл Алла алдында кешірілмейтін күнә, Аллаға серік қосу. Қабірге барғанда, яғни тек қана біз ақыретті еске алу үшін ғана қабірдің басына барамыз. Бір тілек тілеп, олардан жаңағыдай бір дұғаның қабыл болуын тілеу бұл шариғатқа қайшы, ширк амалына жатады. Мысалы, Бекет атаның қабірін үлкен алқалы сарай қылып салып, құлшылық орны қылып алды. Бұл шынында кешірілмейтін күнә деп жазады Серік Боқан. Ал Бекет ата өмірінің соңында халыққа былай деп өсиет қалдырған. Және оның өсиеттері әлі күнге дейін өзектілігін жоғалтқан жоқ, дәл шығып жатыр. Тек қана бір Аллаға сыйыныңдар. Алладан медет тілеңдер. Ата-аналарыңды сыйлаңдар. Жақындарыңды сыйлаңдар, жат жанынан түңілсін. Қарқараға жандарың келгенше менің атымды ауызға алмаңдар, өте қиын жағдайда ғана жәрдем сұраңдар. Бейнетіңе сабырлық қыл, ал рахатыңа шүкірлік қыл. Тек жүрсең тоқ жүресің. Елді, жерді, діл мен дінді, салт дәстүрді көздеріңнің қарашығындай қорғаңдар. Білім алыңдар. Білекті бірді, білімді мыңды жығар. Расында да Бекет ата айтқан сөздер қазір өте маңызды болып тұр. Бекет ата тек Аллаға сыйыныңдар деп халықты түзу жолға салғысы келді. Сонымен қатар, ата-аналарыңды сыйлаңдар деп ұрпақты ізгілікке шақырды. Себебі жұмақ ананың табанының астында. Әке-шешесінің разылығын алған адам жаман болмайды. Әрқашан жолы болып, бастаған ісі өрге домалайды. Және де Бекет ата халықты білім алуға шақырады. Себебі білім арқылы әлемді бағындыруға болады. Мысалы, біз қазір Корея секілді елдердің машиналарын мініп, телефондарын ұстап, компьютерлерін пайдаланып жүрміз. Құранда да адамдарды білімге шақыратын сүрелер көп. Яғни Бекет ата халықты Аллаға сыйынып, адаспауға шақырып отыр. Әулие деген Алланың жер бетіне жіберген ерекше қабілеті бар адамдары. Хадистерде жақын болу деген мағынада, яғни уәли Аллах, Аллаға жақын, дос, Алланың мейірі түскен деген ұғымда ұшырасады. Сондықтан да Бекет атаның әулиелігіне сенгенде тұрған ештеңе жоқ. Бекет атаның аты 360 әулиелі киелі Маңғыстау үшін өте қастерлі. Бұл жердің жергілікті халқы Бекет атаның атын тікелей атамайды. Ата айтыпты, атаға барамын немесе атадан келемін дейді. Маңғыстауда Бекет ата бұлағынан 150 метр қашықтықта атаның киіктері жүреді. Бұл жердегі арқарларды Бекет атаныкі деседі. Оларға тиісуге болмайды. Арқарды атпақ болғандардың өздері жараланып, не мертігіп қалады. Ата мешітінің маңындағы киік,
арқарлар жанына жақындап келген адамдардан қашпайды. Әулие Бекет ата өмірден өтер алдында халқына айтқан соңғы өсиеті бар. Басыма ит сартып басындырма. Жаттың табаны таптамасын. Бұл өсиетті кіші жүз халқы бұлжытпай орындап келеді. Қазір атаның басына баратын жалғыз аяқ соқпақ қана бар. Ол соқпақтан басқа еш жерден пенде баласы маңайлап бара алмайды.